Аудандық мультимедиялық жобалар фестивалі 2022. Фестивальдің компьютерлі фильмдер, бейне жазбалар номинациясы бойынша қатысушы Тарас Григорьевич Шевченко атындағы номері 13 орта мектебінің 5 Б сынып оқушысы мен Турдалиев Аян. Туған қалам Арал. Аралдың тарихы өткен 1000 жылдықтың өткен 100 жылдығында басталады. Мұны бейнеде көріп тұрғандарыңыз Арал қаласына кіреберіс қақпа. Әрі қарай жылдан жылға өсіп көркейіп келе жатқан қаламыз басталады. Қаламыздың үстінен темір жол өтеді. Темір жол вокзалының өзі тарих. Вокзал ғимараты 1905 жылы салынған және Батыс Қытай, Батыс Еуропа тас жолы өтеді. Арал қаласы теңізімен әлемге әйгілі болған. Қаламызға көптеген шетел қонақтары келеді. Олар сол теңізге, Қамбаш көліне, Ағаспенің ыстық бұлағына келеді. Арал теңізінің толық кезінде қалада кеме жөндеу зауыты, балық өндіру комбинаты жұмыс жасаған. Бірнеше әскери қалашықтар да болған. Біздің заманымызда Арал қаласы әдемі, сүйкімді қала. Халқы өз салт дәстүрін сақтап ұстанады. Өз уақытында ұлттық мерекелер аталып өтіледі. Мен өз кіндік қаным тамған жерім Аралымды жақсы көремін. Теңіз толып келсе егер халқына, халқым қуанып той жасар ед ауылда. Жас балапан қанат жайыр жағада, ұшпас еді ясын тастап далаға. Ұшпас еді ясын тастап далаға. Теңізге түсіп балаша, бақалшақ жинап жағада. Болды бәрі кезінде, баланың еркек түсінде, баланың еркек түсінде. Балаша, бақалшақ жинап жағада. Болды бәрі кезінде, баланың еркек түсінде, баланың еркек түсінде. Теңізге түсіп балаша, бақалшақ жинап